Екі бастызда 31 жастағы әйел өзін қорғаймын деп күйеуін өлтірді Аяқ ауыр келіншек бұл оқиғаны өз аузымен айтып желіге жариялаған мужбнан Құлл... күйеуім маған пышақпен шабуыл жасады мен қашуға тырыстым бірақ болмады сосын оның пышағын алып алдым қатты үрей билеген сонша мен оған пышақты сұғып алдым қазір әйел үй қамақта отыр оған қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 99шы бабының бірінші бөлігі басқа адамды қазақхана өлтіру бойынша айып тағылған бірақ жүкті келіншек мұны келіспейді оқиғаның соқ болғанын айтып көмек сұраған жергілікті полицейлер қылмыстық іс сотта қарауға дайындалып жатқанын хабарлады